Ұн, су, тұз, дрожь және жұмыртқа. Осы бес қоспаның негізінде қамыр дайындалады. Мәселен, пицца, самса, бәліш, кондитерлік тәттілер қамырсыз әзірленбейді. Және етті де біз қамырсыз тұтынбаймыз. Сондықтан біз бүгін осы қамыр және қамырдан жасалатын тағамдар туралы кеңінен сөз қозғаймыз. Армысыздар. Эфирде тұтынушы таңдау бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Сәкен Сейітханұлы. Бүгінгі хабарымызға арқау болып отырған өңделген қамыр әрине ұннан жасалады. Алайда бүгінде ұнның сапасына қатысты сын айтатындар баршылық. Ұнның сапалы болуы әрине, шикізаттың, яғни бидайдың құрамына байланысты екені сөзсіз. Мәселен, бидай өсіп тұрғанда ол қарайып немесе үсік шалуы мүмкін. Одан алынған өнімнің сапасы нашар болады. Мамандардың айтуынша, ұнның бойындағы кемшілікті көзбен көру қиын. Тек одан түрлі өнім дайындағанда ғана төмен сапа бірден аңғарылады. Если, например, пшеница была с низким качеством клейковины или с низкой... Егер бидайдың сапасы төмен болса, және ағуыздың мөлшері аз болса, оған құрғақ ағуыз қосады. Құрғақ ағуызды бидайдан алады, немесе синтетикалық жолмен жасайды. Осылайша ұнның сапасын қолдан жоғарылатады кейбір кәсіпкерлер. Алайда түрлі амалдар арқылы жасалған ұнның пайдалы немесе зиянды екенін қарапайым тұтынушы біле алмайды. Сондықтан мен бұны жақсы істеп айта алмаймын. Әлбетте, бүгінгі күні жұртшылық ұнды таза, табиғи өнім ретінде таниды. Алайда, мамандар ұнның құрамын жақсарту үшін түрлі қоспалар қосылатынын айтып қалды. Біз жиі қолданамыз разыры клейкелдер. Ол да ұнның құрамында болады, мысалы. Да? 450 деген, пирофосфат деген, мысалы, тағамды қоспа бар. Ол асқазан қорту жүйесіне, мысалы, теріс әсер етеді. Осы секілді, мысалы, өте көп. Цитрат натрия, мысалы, 331. Да? Ол жаңа PH-тың регуляторы. Оның да, мысалы, теріс әсері көмей жаңағы аллергия ауруын тудырау жағына. Теріс әсерлері бар. Яғни жаңағы оның вроде ұн деп қана жазылады, ұн деп қана жазылғанмен оның құрамында жаңағы осындай заттар көп. Дайындау барысында қосылған тағамды қоспалар көп. Осыдан болса керек, кейбір аналар қамыр қолға жабысқақ келеді немесе қамырдың көтерілуі қиын деген пікір айтады. Осындай ой айтқандардың бірі Динара Қалдыбекқызы. Көбінесе мен қамырды қолдан илегенді жөн көремін. Себебі жайма ол дүкен сөрелерінде ұзақ уақыт тұрады. Құрамында не бар екенін білмейсің, қауіпті заттар болып шығады ма деп ойлайсың. Көбінесе мен қолдан илеген қамырды жөн көремін. Жайма көбінесе езілгіш, өте жұқа, бір-біріне жабысқақ болып келеді. Жабысқақ болуының себебін мамандар ұнның сапасымен байланыстырады. Яғни ұнға қоспа қосылған немесе өнім дұрыс сақталмаған. Мәселен, кейбіріміз ұнды сатып алған соң оны сыз тартқан қораға немесе күннің астына қоя саламыз. Әрине, ондай өнім тез бұзылады. Нақтылап айтсақ, ұнды сақтайтын жердің ылғалдылығы 15%-тен аспау керек. Егер бұл көрсеткіштен жоғары болса, ұн қышқылданып көгеріп кетеді. Қамырдың жабысқақ болуы ұннан ба, әлде өнімді дайындау технологиясынан ба? Осы сұраққа жауап іздеп, арнайы ұн өнімдерін шығаратын кәсіпорынға бардық. Мамандардың айтуынша, осы уақытқа дейін қамырдың сапасына қатысты сын айтқандар жоқ. Жоғары технология бойынша дайындалатын өнім таза, табиғи, қоспасыз екен. Оған біз де көз жеткіздік. Бұл өнімге өзіміздің ұнымызды қолданамыз. Оныңыз өзіміздің заводымыздан шығады. Өте сапасы жоғары. Лабораториямыз бар. Лабораториямызда оныңызды әр 2 сағат сайын тексеруден өткізеді. Ояқтан дерменнен шыққаннан кейін осы яқа алып кеп, осы өзіміздің өнімізден осындай жайма қамырларын шығарамыз. Шығарылған өнімге сұраныс жоғары екен.
Байқағанымыздай кәсіпорын өнімді келілеп емес, тонналап дайындайды. Осы жұмысқа қарап, расымен өнімнің сапасы бағасына сай деген тұжырым жасауға болады. Мына біздің шығарып атқан өнімдерімізге жайма, қатпарлы қамырларға сұраныс өте жоғары. Әсіресе мынау күз айларында, қыс айларында сұраныс өте жоғары болады. Сол кезде жұмысшы санын көбейтіп, одан да көп өндіруге тырысамыз. Сарапшылар болса, кәсіпорындардың барлығы адал, таза жұмыс істейді дегенге сенбейді. Өйткені, қазір тексеріс деген жоқтың қасы. Сондықтан бүгінде өнімдерге мамандар күмәнмен қарайды. Ал тұтынушыларға сатып аларда өнімнің құжатын сұрау керектігін ескертеді. Өнімдердің дайындалу шарты дейміз. Санитарлық гигиеналық ережелер сақталды ма жоқ па? Біз оған көз жеткізе алмаймыз. Одан кейін бұл қамырды жаңағы тасымалдау кезінде дейміз, оны дүкенде сақтау, сату шарттарында бұзушылықтар болуы мүмкін. Сондықтан, әрине, егер де мүмкіншілік болса, мүмкіншілік бойынша өзіміз үй жағдайында жақсы шикізаттан дейміз де қамырды дайындаған жөн. Күнделікті жайманы тұтынғаннан адам ағзасына ешқандай пайда болмайды. Сондықтан да бұндай дайын жайманы алғаннан қарағанда үй жағдайында жасаған өте пайдалы болады. Себебі үй жағдайында сіз нанды алып, өзіңіз сол мезетте жасап даярлағаннан кейін барлық құрамындағы витаминдер мен минералдар адам ағзасына сіңімді болады. Ал ол көп мөлшерде сақталып тұрғаннан кейін және бұрын жасалған болғандықтан оның құрамындағы барлық минералдар мен витаминдер біздің ағзамызға түспейді. Ал Динара Қалдыбек қызы кәсіпорыннан шыққан қамырды сирек сатып аламын деді. Себебі қолдан илеген қамырдың иісі де дәмі де ерекше болады. Көбіретте ол қамыр илеу үшін жоғары сұрыпты ұнды пайдаланады. Бүгінгі күні базар мен дүкен сөрелерінде ұнның түрлері өте көп. Түрлі өндірушілер мен сұрыптардан көз сүрінеді. Сондықтан тұтынушыларға таңдау жасау қиынға соғып жатады. Жасыратын жоқ. Оның сұрыпы жоғары болған сайын, оның сапасы да жақсы болады деген ой бар бізде. Бірақ сарапшылар бұл пікірдің қате екенін айтып отыр. Сарапшылардың сөзінше, екінші сұрыпты бидай ұны дәрумендер мен микроэлементтерге бай болады. Дәлірек айтсақ, B1, B2, PP, E дәрумендері мен ағуыздар осы қара ұнда болады. Түсі жағынан ол бірінші сұрыпты ұндардан күңгірт, құрамында кебектер болуы мүмкін. Жалпы кез келген тағам өнімнің оның ағзаға зияны немесе жаңағы пайдасы оның құрамына байланысты. Енді оннан жасалған жаңағы қамыр болсын, жаңағы жайма болсын дейміз де, олар көбінесе көмірсулардан тұрады. Олардың құрамында аз мөлшерде минерал заттар, витаминдер, немесе тағы да басқа бір сондай биологиялық белсенді нутриенттер өте аз кездеседі. Соған байланысты бұл өнімдер көбінесе энергия көз болып келеді. Көмірсуға бай болғандықтан. Жоғарғы сорттар болғандықтан құрамында көмірсутегі өте көп болады, белок аз болады. Сондықтан да бұндай тағамдарды адам пайдаланған кезде қазіргі таңда ол тоңазытқышта сақталады және егер де дұрыс сақталмайтын болса, бұндай ұндардан да, бұндай тағамдардан да адамдарда улану процесі басым болады. Себебі құрамына көптеген химиялық заттар қосылады. Бұндай қоспалары бар және ұннан жасалған тағамдарды бауыр және қант диабетімен ауыратын адамдар сирек тұтыну керек екен. Қазіргі таңда көптеген адамдарда лактозаны көп адамдар асқазаны қорыта алмайды. Глютенді қабылдай алмайды. Сол себепті де бұндай тағамдарда глютен көп болғандықтан көптеген кейін тері ауруларына да келіп соғады. Кейін тері деген ауру бар. Диагноз қойылған адам болса, әрине бұнда жанағы оннан жасалған, әсіресе бидай ұны демізді, немесе қара бидай оннан жасалған тағамдарды мүлдем рационын алып тастау керек. Оларды қолдануға болмайды. Яғни целиакия дегеніміз бұл бидайдың құрамындағы глютен деген ағуыз бар, соған жақпаушылық дейміз. Мәселен,
қимыл қозғалысы аз адамдарға ұн өнімдерін аз тұтынған дұрыс. Өйткені, ағыннан жасылған нан бәліштің құрамында калория көп болады. Ол әрине адамның салмақ қосуына әкеледі. Осындай пікір айтқан дәрігер Гүлнар Тұрдынова бізге ұн өнімдерінің пайдасы мен зияны туралы толық мәлімет берді. Жалпы қамырдан жасылған тағамдарды қай жастағы адамдарға тұтынуға кеңес бересіз? Енді адамның тәуліктік энергия шығыны төмен болса, әрине бұндай адамдарға бұл тағамды шектеп қолдану керек. Себебі жаңағы күнделікті энергия шығынын біз тамақпен түскен калорияны шығындамасақ, әсіресе енді қазіргі заманғы адамдарда көбінде бұл көрсеткіш где-то бір шамадай 2000 калориядан аспайды. Кейбір жағдайда одан да төмен болуы мүмкін. Сондықтан бұл калорияны біз шығындамасақ, әрине бұл артық салмаққа әкеп соғуы мүмкін. Ал енді артық салмақ дегеніміз, өзіңіз білесіз, жаңағы көптеген созылмалы аурулар дейміз, жүрек қан тамыр аурулары, қан диабет, семіздікке әкеп шалдықтыруы мүмкін. Осы мағынада айтатын болсақ, әрине бұндай адамдарға біз оны шектеп қоямыз. Бірақ та бұл сұрақты адамның жасына байланысты емес, оның өз денсаулығына дейміз біріншіден, одан кейін жаңағы іс-әрекетіне байланысты қарастыру керек. Егер де физикалық белсенділігі жоғары болса, бұнда біз сондай көп шектеу қоймаймыз, көбірек тұтынуға болады, яғни біз ол калорияны шығындаймыз. Ал егер де жаңағы офиста жұмыс істейтін адамдар, ақылымен айналысатын адамдардың энергия шығыны аз болғандықтан бұндай тағамдарды шектеу керек әрине. Мәселен, кейбір ата-аналар балаларына қамырдан жасалған тағамдарды беріп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Жалпы 7 жасқа дейінгі балалардың асқазан ішек жолдарының функциясы әлі толық қалыптаспаған. Соған байланысты әрине бұндай тағамдарды, осы ұннан жасалған тағамдарды біраз шектеулер болады. Әсіресе жаңағы баланың, мысалы үшін, жаңағы зат алмасу процесі бұзылған болса дейді, немесе артық салмағы бар, семіздікке шалдыққан балалар болуы мүмкін. Даже кішкентай жасынан оның салмағын ай сайын өлшіп отырады, осы кезде салмағы біраз ғана артық болса, әрине бұндай қамырды балаларға беруге болмайды, шектеу керек дейміз. Ал енді 7 жастан бастап балалар ағзасы ұннан жасалған тағамдарды ересек адамдар сияқты жақсы қорталады. Бірақ та тағы да бір айтып кетейін, бұл денсаулық балалар туралы айтып жатырмыз. Мәселен, қазақтар етті жиі тұтынады. Осы тұста айтыңызшы, кешкі уақытта ет және қамырды жиі тұтынуға бола ма? Етке келетін болсақ, ол көбінесе белоктан тұрады. Ақуызды қорыту үшін ұзақ уақыт керек. Біріншіден, екіншіден бұл әрине асқазан ішек жолдарына сондай айтарлықтай салмақ түсіреді. Сондықтан кешкі аста, мысалы үшін балық, немесе құс етін, немесе тағы да басқа жеңіл қорытылатын тағамды тұтынған жөн. Мысалы үшін жаңағы ауыр ет жөнінде айтатын болсақ, мысалы үшін қой еті біраз ауырлау болып келеді. Сондықтан кешкі аста қой етін тұтыну мүлдем жаңағы біз ондай кеңес бермейміз. Енді кейбір адамдар етсіз, кешке де етсіз өмір сүре алмайтын болса, онда қызыл еттің ішіндегі таңдайтын болсақ, ең диета этикалық дейміз, бұл жылқы еті. Жылқы етін өте аз мөлшерде 80 болсын бір 100 грамм ет және қамырсыз және міндетті түрде жаңағы аз көкпен салатпен бірге тұтынуға болады кешкісін. Мәселен, қамырды ыстық сорпаға салып пісіреді. Жалпы ыстық сорпадан шыққан қамыр өзінің бойындағы минералдарын қаншалықты сақтап қала алады? Ұннан жасалған тағамдар витаминдер, минералды заттардың қайнар көзі болып табылмайды. Онда олар өте аз мөлшерде. Біз оны тұтынған кезде сол минералды заттарды алайық деп тұтынбаймыз. Біз оларды басқа тағамнан аламыз. Бұл біріншіден. Екіншіден жаңағы қайнатып жатқан кезде бір көп болса қанша бір 5-7 минут қайнайды. Сонда онда сондай пайдалы заттардың күрт азаяды деп айта алмаймын. Мәселен, ыстық майлы сорпаға қамыр пісірудің қажеті шамалы деген пікір айтты мамандар. Неге дейсіз ғой? Қамыр өте калориялы өнім. Оны майлы сорпаға барып салсаңыз, одан сайын калориясы арта түседі. Әрине, оны тұтынғаннан кейін біріншіден асқазанға ауырлық түседі. Екіншіден, ағзадағы зат алмасу үрдісі бұзылады. Сондықтан, сорпаның майын қалқып алып, содан кейін қамыр салу керек деген кеңес айтты мамандар. Бірақ та қамырды қатты ыстық күйінде мүмкін болса тұтынбаңыз. Көпшілігі мысалы ыстықтан жақсы көреді.
кешегі наннан көрі ыстық нанды алып майды жағып рахаттанып тұрып жетей. Әрине дәмділік қасиеті жағынан ол керемет. Бірақ шын мәнде ыстық нанда әлі биохимиялық процестер аяқталмаған. Оның температурасы қалыпқа келмеген. Ондай нан асқазанға түскен кезде ұзақ қорытылады және асқазанға жүктеме түсіреді. Ол үшін асқазан қосымша сөл бөлу керек. Сондықтан егер адамда гастриті болса, ол онан сайын өршіп кетеді. Сондықтан бүгінге қарағанда кешегі нанның пайдасы жоғарырақ. Астық шаруашылығы саласының білікті маманы Марал Өтебаевтың айтуынша, қамыр өңделгенде, яғни қайнағанда, оның құрамындағы минералдар жойылып кетеді. Әзірге өңдеуден кейін барлық қажетті дәрумендерді сақтап қалатын амал болмай тұр. Алайда алдағы уақытта термиялық өңдеуге төзетін бидай сұрыпын жасау жоспарда бар екен. При термической обработке многие вещества они теряются, разрушаются. Термиялық өңдеу кезінде ұнның құрамындағы пайдалы элементтер бұзылады, кейбірі тіпті жойылып кетеді. Осыны ескере отырып, біз құрамындағы дәрумендерді сақтап қалатын бидай түрін шығаруымыз керек. Мәселен, қатты бидай дәрумендер көздесек, ол қуырылғанда немесе қайнатылғанда құрамы өзгереді. Алайда пайдалы минералдардың белгілі бір мөлшері қалады. Сондықтан біз өңделгеннен кейін де құрамын сақтап қалатын сұрыпты дайындауымыз қажет деп санаймын. Бүгінгі күні дүкен сөрелерінде қатпарлы қамырлар толып тұр. Сатып алып тағам түрлерін әзірлей берсеңіз болады. Әсіресе аналарымыз бұл қамырды самса жасауда таптырмайды деп санайды. Ие, үйге әкеліп, ішіне тартылған етті салсаңыз, санаулы минуттан кейін самса дайын болып тұрады. Бірақ та сол қатпарлы қамырды сатып аларда бір сәт ойландыңыз ба? Мәселен, қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының бөлім басшысы Нәсима Жүнісова қатпарлы қамырдың ағзаға тигізер зияны бар екенін айтып берді. Не себепті жайма және қатпарлы қамырлар ұзақ уақыт сақталады? Сақталу мерзімі әр өндіруші өз қояды, жаңа құрамындағы затына байланысты, қандай заттар қосады компоненті, сон жаңа дайындау тәсіліне байланысты ғой. Құрамындағы компоненттер жаңа консерванттар, да? Солар болса, сон жаңағы шоковый қатыру қосылса и жаңағы вакууммен қаптаса, онда ұзақ мерзімде өзінің ешқандай қасиетін жоғалтпай сақтайды. Мәселен, қатпарлы қамырлардың құрамында ұн, тұз, су, жұмыртқа, ал кейбірінде лимон қышқылы мен е деп таңбаланатын қоспалар болады. Жалпы осындай қоспасы көп, қатпарлы қамырларды сатып алған дұрыс па? Әр өндіруші өзі технологиялық ГОСТ-ты негізге ала отырып, өзінің технологиялық шаралысы бойынша дайындайды. Сол себепті сатып алар бұрын сіз жаңа сыртындағы жапсырмасына қараңыз. Не құрылым қысқа құрама, но соғырылым денсаулыққа пайдалы. Оны және е деп таңбаланатын қоспалардың адам ағзасына келтірер зияны қандай? Онды қасиетін жақсарту үшін өте көп, мысалы, тағамдық қоспалар қосылады. Улучшители вкуса дейді, вида дейді, жаң, түрін, дәмін деген секілді. Енді айта берсеңіз көп. Сол себепті, енді мен бір-екеуіне ғана тоқталайын. Мысалы, бояу беретін да тұр. Ол E117 диоксид титана деп аталады. Оның жаңағы организмге бірақ теріс әсері бар. Себебі ол организмге түскеннен кейін өте ұсақ нано бөлшектерге бөлінеді. Сол қай органға барды, сол органдарда жаңа қабыну туғызады тінінде. Бұл бір. Екінші жаңағы қан тамырларының, қабырғаларының жаңағы өткізгіштігін жоғарылатады. Яғни осы қанға әртүрлі қоздырғыштар, мысалы токсиндар сондай жеңіл сіңіп, ағзаға тарап кетеді деген сөзді. Одан басқа, мысалы, ішектегі, мысалы, пайдалы микроорганизмдарды жойып жібереді, мысалы, дисбактериоз тудырады. Қатпарлы қамырдың құрамына көп ретте ашытқы қосылады. Бұл қоспа тек өндірісте ғана емес, үй жағдайында да жиі пайдаланылады. Сарапшылардың айтуынша, қамырға үнемі ашытқы қосудың қажеті жоқ. Өйткені, көлем беретін және қамырдың дәмін арттыратын ашытқы ағзаға түскеннен кейін тез тарап жайылады. Ол ағзаның табиғи микрофлорасын бұзып, бактериялардың дамуына түрткі болады.
Ондай өнімдер ұдың құрамында көбінесе натридің жаңағы гидрофосфат, гидрокарбонат деген сияқты химиялық қопсытқыштар болады. Шын мәнде олар көп пайдаланса, асқазан ішек жолдарында түскеннен кейін өзгеріске ұшырап метгемоглобин деген қосылысқа алып келеді. Ол не деген сөз? Ол тіндер мен ағзалардың тыныс алуын, оттегі жеткізілуін азайтады. Шектейді, адам ағзасы әлсірей бастайды. Сондықтан әртүрлі қалжырау, әлсірей, қандай да бір аурулардың өршуі сияқты жағдайға алып келуі мүмкін. Ұзақ уақыт сақталған қатпарлы қамырларды тұтынудың еш қажеті жоқ деп санайды мамандар. Мәселен, өнім бірнеше ай тұрып қалса, ондағы қоспалар өзгеріске ұшырап, биохимиялық үрдіс жүреді. Ондай өнімді пісіргеннен соң пайдасынан гөрі зияны артады. Олардың калориясы өте жоғары болады. Сондықтан артық салмағы бар адамдар үшін, семіздік пен шалдыққан ауыратын адамдар үшін мүлдем ол қамырларды тұтынуға болмайды. Немесе шектеу керек. Тағы айтатын болсақ, ондай қамырлардың, ондай өнімдердің гликемиялық индексі өте жоғары болады. Сондықтан қант диабетімен ауыратын, немесе соған бейім адамдарға да ондай өнімдерді шектеу қажет болады. Мамандар қатпарлы қамырдың құрамы бұзылса, немесе сақтау мерзімі өтіп кетсе, оның ағзаға зиян екенін айтып берді. Қауіптің алдын алатын денсаулық сақтау министрлігі десек, сол жауапты мекемеге біз хат жолдап, жазбаша жауап алдық. Ерекше тәртіп бойынша тексеру барысында зертханалық зерттеулер жүргізу үшін жайма және қатпарлы қамырлардан сынама алынған жоқ. Жайма және қатпарлы қамыр дайындалу технологиясы бойынша олар термиялық өңдеуге жататын аралық өнім болып табылады. Сол себепті ол қауіпті өнімге жатпайды. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті. Демек, қатпарлы қамыр қауіпті өнімге жатпайды екен. Ал тағамтанушылар оның құрамындағы қоспалардың ағзаға зиян екенін нақты айтып отыр. Сарапшыларды алаңдатқан тағы бір мәселе бар. Ол қатпарлы қамыр құрамындағы трансмайлар. Мәселен, трансмайдың бағасы арзан болғандықтан кейбір кәсіпкерлер шығынды көбейтпес үшін соны қолданады. Ал мамандар трансмайдың ағзаға сіңуі өте қиын екенін айтып, түрлі аурулардың бастауы да сол зиянды май болуы мүмкін екенін айтып берді. Маргаринге келетін болсақ, бұл жердегі маргарин бұл трансмайларға жатады. Ал трансмайлар адам ағзасына кері әсерін тигізіп, есте сақтау қабілетін төмендетуге және қанның құрамындағы холестериннің көбеюіне, жүрек қан тамырларының дұрыс жұмыс жасамауына, қан айналысының бұзылуына әкеліп соғады маргаринді көп тұтынған. Алайда маргарин орнына табиғи май қосылса, оған құбағып. Өйткені табиғи майдың анау айтқандай зияны жоқ. Тіпті диетологтар табиғи майлардың пайдасы да бар дегенді айтып қалды. Қатпарлы қамыр бар ғой. Соған қосатындары мысалы, бидайдың ұны болуы мүмкін, жүгерінің ұны болуы мүмкін деген секілді басқа да ұндар болады. Но басқа қамырлардан ерекшелігі онда мысалы майы көп. Қанты көп. Ол енді қатпар болып істейді ғой. Сондықтан әр қатпарды мысалы май қосып отырады. Сол себептен тағы да жазыла қоймайды, жапсырмасында жазыла қоймайды, но технологиялық процесс бойынша мысалы маргарин көбіне қосады. Енді өте өзінің тағам өнімін сондай жақсы дайындайтын жауапкершілікпен қарайтындар мысалы май қосады. Адам ағзасына негізі май да қажет. Егер де ол пайдалы, біз майды екіге білеміз ғой, өсімдік майы және жануарлар майы деп. Дәл қазіргі пандемияның осы көп болып тұрған уақытында бізге жануарлар майын күнделікті 7% біздің тағамымызда жануарлар майы және қалған 10% міндетті түрде өсімдік майы болу керек. Осыдан 2 жыл бұрын әлеуметтік желілерде осындай көріністер қаптап кеткен еді. Жұртшылық жайма және қолдың қамырын отқа жағып, жаңалық еткені әлесте. Не себепті жанатынын бізде мамандардан сұрадық және білдік.
Мәселен, тек қамыр ғана емес, оннан жасалған кептірілген барлық өнім жана декен. Мейлі ол кеспе болсын, мейлі қатпарлы қамыр болсын. Мысалы, үйдегі пешке кепкен нанды салып, біраз уақыт ысытсаңыз, ол да жанады. Неге дейсіз ғой? Өйткені қамырдың құрамында оттегі болғандықтан кептірілген өнімнің жануы да қалыпты жағдай. Сондықтан, еш алаңсыз қамырды тұтына беруге болады, бірақ мөлшермен. Ал қатпарлы қамырдың құрамында қоспалардың зиянын айтқан мамандар мүмкін болса, өте сирек қолдану керек екенін айтты. Осындай кеңестерге құлақ асу сізден, ал пайдалы ақпарат әрдайым бізден.